12 жасқа толған балаларға арналған. Барыс қызыл жебе. Жасыл жебе. Алаш болашақ. Этно-реалити жобасында. Армысыздар көрермен, біз сіздермен тағы да Жассық этно-реалити жобасының эфирінде жолығып тұрмыз. Бізде бүгін сайыстың 6-шы күні. Соңғы сайыс арқан тарту деп аталады. Осыдан кейін біз нағыз жеңімпаздарды білетін боламыз. Бүгінгі жобада арқан тартыста 4 жігіт, 1 қыз қатысатын болады. Бізде жеребе тартылып, қазір олимпиадалық жүйе бойынша ортада командалар бақ сынайтын болады. Командалар дайын ба? Құрметті көрермен, біз жеребе тарту рәсіміне жақындадық. Дәл қазір осы тұрған бойынша ойыншылар төрешілердің алдына барып жеребе санын тартатын болады. Бізде ең бірінші болып жеребе тартатын жасын командасы. Бізде Қызыл жебе мен Алаш командасының капитандары қалсын, қалған капитандар шығамыз. Белгіленген Қызыл жеп ортадан асып кетсе, команда жеңіліске ұшырайды. Ал ендеше басталды Қызыл жебе командасы. Алдыға қарай тартуда, дегенмен де Рустам бастаған Алаш тобының ойыншылары намысын қолдап бермеуге тырысып жатыр, дегенмен де жеңіске жеткен Қызыл жебе командасы әзірше демала тұрыңыздар. Мінекей біз соңғы төрешінің нұсқаулықтарын көріп жатырмыз. Ал ендеше қазір ойыншылар, капитандар дайын болса, бастай берейік. Қанекей. Сонымен қазір Барыс командасы осы тартыста жеңіске жетті. Ал енді бізде болашақ командасы менен Қызыл жебе командасы ары қарай жарысты жалғастыруға, яғни жеңісті жылу бірінші орынға таласу үшін алдыға қарай жүру үшін басталып жатыр. Мінекей күш Қызыл жебе командасының не деген тартыс, не деген күш, не деген эмоция. Мінекей Қызыл жебе командасы болашақ командасын құлата отырып, өздері де құлап тұрып жеңді. Арқан тарту спортымыз өте тартысты, бір жағынан көңілді, кереметті эмоцияға толы жүріп жатыр. Құрметті көрермендер, өздеріңіз де байқап отырған шығарсыздар. Қазір мінекей төреші соңғы нұсқаулықтарын, дайындықтарын сұрауда. Соныменен қазір біз бастап та кетеміз. Дайынбыз деді. Басталды. Басталды. Жасын командасы. Жасын командасы Барыс командасына есе жіберді. Ештеңе жоқ. Бұл жерде бір ұпайға да, екі ұпайға да таласады. Жай ғана қолдарына ұстау керек. Төрешінің пәрменсіз ешқандай ойын басталмайды. Яғни бұл жерде тартыс бойынша дәл қазір 5-ші орынға талас сүріп жатыр ғой деймін. Басталды. Не деген күштер кетіп жатыр, не деген эмоциялар кетіп жатыр. Алаш тобы жебе тобына есе жіберіп қойды. 3-ші орынға таласы бірер секундтан кейін бастаймыз. Төреші соңғы дайындықтарын сұрауды. Болашақ әлде жасын командасы 3-ші орынға тұрақтайды. Сонымен асықпауын сұрап жатыр төреші. Әл әзір асықпауын сұрап жатыр. Дайынсыздар ма? Дайынсыздар ма? Басталды. 3-ші орынға талас. Жасын командасы әлде болашақ командасы 3-ші орынға иеленіп 4 ұпайды еншілейді, немесе 4-ші орынға жайғасып 3 ұпайды еншілейді. Сонымен жасын командасы 3-ші орынға тұрақтады, ал болашақ командасы 4-ші орында. Бізде алда
final. Al endişe bugünkü sonu sayısımızın sonu komandaları hazır bizi finalda birinci oranına talasat, yani 6 opayga. Sonu sayıs gününün sonu jekpe-jegi bu erine Barıs komandası menin Kızıl Jebe komandasının arasında birinci oranına, yani 6 opay için talas jürgizledi. Bu jerde öde tartıstı bolayın deyip tur, sonuçtan da oyuncuların hazır kevdesi emociyaga tolı. Төрешінің пәрмені ендеше бастадық. Қызыл Жебе командасы басымдық көрсетіп жатқан секілді. Жоқ әлде Барыс тобы ма? Барыс тобы. Барыс командасы, екінші орында Қызыл Жебе командасы. Қараңыздар, қандай эмоция, қандай қуаныш бәрекелді. Бұл ойын, бұл сайыс, бұндай жерде осындай сезімдер болуы әбден лайықты. Дәл қазір осы сәтте төрешілерден біз сұраймыз, қай команда бірінші орынға жайғасты, екінші, үшінші, төртінші орын деген секілді. Ал ендеше Арман Мырза. Бүгінгі жарыстың нәтижесі бойынша, арқандар жарысының нәтижесі бойынша бірінші орынға ие болған Барыс командасы 6 ұпаймен, екінші орын ие болған Қызыл Жебе командасы 5 ұпаймен, үшінші орынға ие болған Жасын командасы 4 ұпаймен, Болашақ командасы 3 ұпай, Жебе командасы 2 ұпай, Алаш командасы 1 ұпай. Сіздер дәл қазір тек қана осы арқан тарту сайысының нәтижесін білдіңіздер. Bir neçe minuttan sonra bizde osı jeñimpazlardı jalpı oyunun qortındısı boyunca anıqtaytın bolamız kimnin jeñiske jetkenin. Bizde alda saltanatlı marapattau rəsimi var. Bizden birge bolıñızdar. Qoştaspaymız. Nağız jüldegerlerdi, nağız jeñimpazlardı, çempiondardı marapattaytın sät alda. Al endişe komandalar dayındalıñızdar marapattau rəsimine. Birge bolıñızdar. Жасық Этнар Реалити жобасының қатысушылары, біз әнеміне дегенше бірнеше күнді артқа тастап, жобамыздың сонау аяқталар тұсына да келіп жеттік. Осыдан бірер минуттан бұрын біздің Жасық Этнар Реалити жобасының соңғы спорт түрі, яғни арқан тартудан сайыс өтіп, нәтижелері белгілі болған. Әлдәл қазіргі сәтте біз сіздермен жалпы осы жобаның жеңімпаздарын марапаттаймыз. Көңілдірек! Құрметті көрермендер және қатысушылар, дәл қазіргі уақытта біз 4-ші, 5-ші, 6-ші орынмен аяқтаған командаларды марапаттайтын боламыз. Түсініп тұрмыз, барлықтарыңызды асыға осы бір нәтижені күтіп тұрсыздар. Марапаттайтын жаңа айтқандай Жомарт Дүйсенұлы өз орнында, ендеше 6-ші орынмен осы жобаны аяқтаған бізде өте белсенді қатысқан, өте жауапты болған Алаш тобына қошемет көрсетіп, сахнаға шақырамыз қанеки. Ардагер жайдарманшы Рустам бастаған Алаш тобының командасы қандай позитив, қандай керемет көңіл күй. Бұл кісілердің барлық қатысушылардың мақсаты тек қана жеңіс емес, өзін осындай ұмытылып бара жатқан, қайта дамып жатқан қазақ спорты, яғни ұлттық спорт түрлерінен өздерін сынап, шеберліктерін шыңдау болатын қатысушылармен бір суретке түсіп қойсаңыз болады, Жомарт Мырза. Бесінші орынды марапаттайтын Меркі ауданы әкімінің орынбасары Нұрсұлтан Бақытжанұлы марапаттайтын болады. Бізде 5-ші орында. Қызыл Жебе командасы 5-ші орында тұрақтады болса сайыстың нәтижесі бойынша. Нұрсұлтан Бақытжанұлы Мырзаның қолынан
алғыс хаттар мен марапатталуда. Көңіл күйді түсірмейміз керісінше, барлығымыз жоғары позитивте осы бір кереметті жобада аяқтауға ұсыныс жасаймын. Бәрекелді. Біздің жобада 4-ші орынмен аяқтайтын команда. Ne bileyizler? Sarlar mı? Jasın ba. Dördüncü orun. Bizde Jebe Toba. Jambıl Obos Akımının Kengeşisi Berik Dişenbayıl Mırzanın Kolundan Alğıs Kastan Men Marapattalasınlar. Kürmetli Jebe Tobının Katılımcıları Namısına Tırıstı Ölüskey Kerskede Sonuna Deyin Bardı Komandası Üçün Namısına Tırıstı Sonmen Bizde 30 ұпаймен 3-ші орынға жайғасқан команда ол журналистер хан бастаған жасын командасы. Ортаға келіңіздер және де 350 000 теңге жүлделей сыйлы қанеки. Құтты болсын жүлделеріңіз жасын командасы. Жасын этнореалити жобасында барлық сайыста белсене атсалысы болсындай нәтижеге жеткен бізде ортада 3-ші орында жасын командасы және ол командаға 350 000 теңге қаржылай сыйлық. Сонымен 2-ші орында 2-ші орында 2-ші орында тілектеріңіз қабыл болды. Балаша 2-ші орында еленге намысқа тырысқан бізде ұлан бастаған Балаша тобы жүлделі 2-ші орын иеленді. Жүлделі 2-ші орын және де осы жобада тігілген бәйгеде 500 000 қаржылай сыйлық. Барлығымыз бірге болашақ, болашақ, болашақ. Кәнеки, болашаққа қолдау қайда? Қошемет қайда? Болашақ командасы. Болашақ командасына болашақтарыңыз жарқын болсын. Тек жеңістерден, биіктерден көріңіздер. Биылғы жасақ этно реалити жобасының чемпиондары, яғни жалынды жастар жасағынан құралған топ, қазақтың жалғасы, нағыз чемпиондар, олар бізде Барыс командасы. Статуэтка сыйлы Барыс командасына қолдау, құттықтау, қошемет, құрметті қатысушылар. Естелікке фотолар.